Деструктивті ағымдар теріс пиғылдарын Құран тілі деген көркем атаумен бүркемелеп, радикалды идеологияларын насихаттауда. Тіл курстарын ашады, сол арқылы өзінің үгіт насихат жүргізуге мүмкіндігінше тырысып атады да. Діни басқармадан бөлік болғаннан кейін олар біздің пәтуаға да, кітапқа да, құжатқа да қарамайды. Айылын жимаған арамзалар тіл үйреткен болып, аят хадистерді бұрмалайды. Таяу шығыстағы заңсыз марказдарға астыртын адам тартады. Елімізде дін саласындағы мемлекеттік саясатты жүзеге асыруда діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заң басшылыққа алынады. Ресми құжатта діни бірлестіктердің жергілікті атқарушы органдардың қызметіне қатысты талаптар мен міндеттер айқын көрсетілген. Ходира Хакимжанова ағылшын және араб тілі пәндерінің мұғалімі. Ол Сайрам тұрғын алабындағы тіл үйрету орталығында еңбек етеді. Соңғы 3 жыл ауыл балаларына араб тілі мен Құранды оқып үйретуде. Алайда оның бұл түрлігі заңсыз болып шықты. Сабақ бермейін ақ үйде отырғаным жақсы. Адам қорқып қалды да. Жоқ, енді рұқсат алуға болса, онда алуға болады деген сөз ғой демек. Сіз неге жылап отырсыз? Жаныңызға не батып отыр? Хотира 2020 жылы жергілікті мешітте қыздарға діни дәріс оқыпты. Оның бұл қызметке рұқсат құжаты да болған. Бірақ 2022 жылы ол денсаулығына байланысты жұмыстан кеткенде әлгі бұйрықтың күші жойылады. Ол мешітте алған бұйрық қағазым бар еді. 2016 жылы алған. Сол бұйрық қағазым бойынша мен бұл жерге келіп сабақ беріп жүрген едім да. Ол бұйрық қағазым мен жұмыстың босаған кезде жарамайтығын мен білмедім. Бұл бұйрық дальше вечно керек жарайды деп ойладым да. Сол бұйрығым бар ғой, мейлі берсем бере салай деп, ошо кішкентай қыздарға, балдарға Құран оқушы өргетсін, һәм арабский жазып, һәм Құрандан сабақ бердім. Жалпы қолданыстағы заңға сай ел территориясында ислам дінін насихаттау, мұсылман үмбетіне жеткізу Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының құзырында. Жамағатқа уағыз айту құқығы мүфтият тарапынан бекітілген уәкілетті мамандарға ғана рұқсат етілген. Ал құжаты жоқ адамның діни пікір жариялап таратуы заңға қайшы. Барлық нәрсенің өзінің саласының мамандары бар. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының имамдық қызмет атқаратын азаматтары ғана, ұстаздары ғана сол жерде тіркелген. Оның өзінде жаңа мешіттің айналасында, төңірегінде ғана өзінің үгіт насихаттарын жүргізе алады. Түсіндірме жұмыстарын жүргізеді, үгіт насихат уағызын айта алады. Енді араб тілін үйретуге болады. Ол жаңағыдай тілдік тұрғыда сертификат несін беретін шығар. Бірақ ол жерде дінді үгіт насихат жүргізуге болмайды. Үйде отырған кезімде осы эрудит бастығы осы жерде сабаққа шақырды арабский языктен. Сол арабский языктен 1 жыл, 2 жыл беріп жүрген екен, кейбір адамлар Құрандан сабақ беріп өтініш ата-аналар баламды тәрбие ала алмайаппын. Әзгентай болса осы діни мағлұматтан, яғни осы Құран оқыса да өзгереді ме деген мақсатта олар соранды да, содан да сабақ бердім. Енді кейбіреулері келеді, апай дейді, біз дейді намазды мұндай оқимыз, бұлай. Білсем, турасын айтып, білсем, жауап беремін. Тағаратны бұлай істе, болса намаз оқығанды бұлай қы, аяғың ауырса отырып оқы, басың айланса отырып оқы, сәждеде мұндақтырды өргетемін. Хотираның ісі сотқа жетіп, әкімшілік кодекстің 490 бабы 1 бөлігі бойынша айып тағылды. Процесс кезінде ол түлкібұлаң тәсілге салмады. Кәмелет жасқа толмаған жеткіншектерге діни мағлұмат бергенін мойындапты.
кішкентай сүрелер бар ғой, соларды оқысын оқуды өргеткенмін да қыздарға. Вағыз айтуға мен анақам жоқ. Террористік экстремистік ұйымдар қатты белең алмай жатқан сәт болғанда бұл ондай актуальный болмайтын еді да. Енді қазір өкінішке орай мына таяу шығыста болып жатқан қақтығыстар немесе террористік ұйымдардың көбеюі, сондай радикалдану қаупі жоғары болғаннан кейін, немесе бізде де практикада өтті ғой, енді Қазақстанда да Сирияға кетіп қалды біраз азаматтар. Бұл жерде енді геосаяси мәселелер де бар, діни мәселелер де бар, радикалдану мәселелері бар. Сол себепті бұл өте актуальный болып тұрғаннан кейін мүмкіндікше мешіттен алған дұрыс негізінде араб тіліне қатысты дүниелерді, өйткені ол сенімді. Курстар ол бүгін бар, ертең жоқ, ол заңды ма, заңсыз істеді ма, үйреткен адам таба аласың ба, таба алмайсың ба деген сияқты дүниелер болуы мүмкін. Мысалы, білімді сенімді жерден, дұрыс жерден алған дұрыс қой. Вахабилер болсын, салафилер болсын, сүлейменшілер болсын, қайсы бірлері болса да, неге имаммен келіп сөйлесіп, имаммен сол хадистерді талқылауға тікелей алдына шықпайды? Яғни өзіңкі дұрыс болатын болса, сен не үшін күмәнданасың ол нәрседен? Демек, күмәнданатын болсаң, сенде ол бір дұрыс емес нәрсе бар да. Ұлттық деңгей кетсін, жалпы мұсылмандық деңгей қалсын деген сынды сөздерді айтып жатыр да. Яғни өзінің қазақилығын шетке сырып қойып жатыр. Яғни ертең елге шет жақтан бір мұсылман мемлекеті соғыс ашса да, оған есікті ашып беріп, оларға қарсы тұруға болмайды деген сөзді айтатын сияқты. Яғни өздерінің елін қорғамайтын сияқты болып көрінеді. Яғни қанша бауырлармен сөйтіп сөйлесеміз, ата-бабамыз осындай деген сияқты сол дәстүрге байланысты сөздерді айта бастасаң, ата-бабаң адасқан деген сияқты сөзі ауыр сөздерді айтады да бізге. Яғни сол жерден қарайсың, ертең сенің ата-бабаң, мына елің, жерің деген құндылықтар олар үшін маңызды емес сияқты. Араб тілі курстарының көбеюі өз алдына жақсы үрдіс сияқты көрінгенімен, қалтарысында жасалып жатқан қылмыс көп. Сырттан келгендер тіл үйреткен болып, астыртын радикалды идеологияларын насихаттайды. Аят хадистерді өз ыңғайларына қарай бұрмалайды. Бұның бәрі заңсыз. Бұл ата-аналардың барлығына үлкен алтын сырға, сіз балаңыздың келешегін үлкен қауіп қатерге тігіп жатсыз, кез келген медресеге бере салды. Яғни барасыз да, сіз балаңызды мына медресеге бер деп оқытасыз да, ол медреседе не оқып жатқандығын, әйтеуір балам Құран оқып жатыр деген олардың жүрегінде жақсы сенім бар ғой. Сол жақсы сенімді олар басқа жақтан пайдаланып жатыр да. Интернет дамып, өріс кеңігелі Мысыр, Сауд Арабиясы, Түркия, Пәкістан, Ауғанстан сынды мемлекеттердегі бейресми марказдарды паналап жүрген жерлестеріміз TikTok, Telegram мессенджерлерінде онлайн топ ашып, жастарды адастыруда. Мұндай курстардың ортақ белгілері ресми тіркелмеуі, білікті мамандардың болмауы, қоғамда мойындалған ұстаздармен байланысының жоқтығы және дәрістің жасырын жабық форматта өткізілуі. Баяғы 10 жыл бұрын дейік, енді көптеген осы оңтүстік өңірдің Махамбет, Ділмұрат, Заурбек, Оқтам, Тәжікстан Республикасының азаматтары, Назаратулла, сол Сауд Арабия мемлекетінде отырып, сол жақтағы Жамиятул Исламияны бітіріп, көптеген идеологияны таратып, нәтижесінде біздегі мынау матқалиттік көзқарас қалыптастырды. Шетелде бейресми діни оқу орындарында оқып жүргендер көп кездеседі. Енді олардың бәрін дер кезінде елге қайтармаса, ертең оларда бір дербес бір шейхтар болып шығады ғой, уағызшы болып шыға береді. Біраз діни сауатты жоқ адамдар соның ықпалына түсе береді. Шеттен келген, кез келген ол идеология, діни ағым, жамағат, түсінік, біздің салт дәстүр, бізден ғұрп әдетімізден бәрібір айрықша болады. Олар бәрібір басқа елдің мәдениеті, басқа елдің менталитеті, басқа елдің шариғаты, басқа елдің ұстанымы бәрібір сонымен бірге келеді. Сол үйдің ішінен үй тігудің не қажеті бар? Діни басқарманың өзінің медреселері бар. Сол медреселер
біздің бүкіл Қазақстанға кадр дайындауға әлеуеті жетеді. Түркістанда жергілікті тұрғынның ешқандай рұқсатсыз өз шаңырағын діни оқу орталығына айналдырған анықталды. Араб жазулары бар діни әдебиеттерді қолданып, кәмелетке толмағандарға заңсыз діни сабақ берген ер адамды анықтады. Бұл кадрлар Түркістан облысында түсірілген. Бұнда жергілікті тұрғын 5 жастан 17 жасқа дейінгі 68 балаға сабақ беріп, діни уағыздарды заңсыз өткізген. Оқу ақысы 100 мың теңгені құрапты. Тексеру кезінде оның үйінен Абай, Шығыс Қазақстан, Жамбыл облыстары мен Өзбекстан Республикасының балалары да табылды. Құзырлы органдар бұл істі де сотқа дейін жеткізді. Араб тілінің курсын үйретумен бастауы мүмкін, жақсы ниетпенен. Бірақ оның соңғы нәтижесі не нәрсеге алып барады? Оны біз де білмейміз, о дұрыс па? Енді ол кісілер мына нәрсеге өте мұқият болу керек. Ол марказдар болсын, немесе жаңа курстар болсын, ол қаншалықты дәрежеде ол жаңағы бағыты дұрыс. Біздің Ханафи мазхабына, Матуриди ақидасына сай келеді ма? Ол Құранды үйреткенімен оның идеологиясы, біздің идеология, Қазақстан мұсылмандардың діни басқармасының ұстанымына сай келеді ма, келмейді ма, ол жағында бір қарап тексеріп електен өткізген абзал. Қазіргі таңда бұл тек қана біздің Қазақстан мемлекетін емес, дүние жүзіндегі үлкен мәселе, күрделі мәселе, экстремизммен күрес. Оған себептің бірінен бірі ол арадағы әлеуметтік желілердің тарауы. Ғаламтор қазір дамыған, шекара жоқ. Мынандай жаңа тәсіл бар. Радикалды, террористік, экстремистік ұйымдардың қолданып отқан. Кімге не қызық? Арғы беттегі уағызшы сол жөнде айтады. Өзіне қаратып алғаннан кейін дін туралы айта бастайды. Екінші кезеңнен кейін, үшінші кезеңге өткен кезде жаймен осы билікке қарсы көзқарасты қоя бастайды бала. Ал одан кейінгі сатыда мынау діни кітаптарда, хадистерде, Құран кітаптарда ішіндегі үзінділерін таныстырады. Қазіргі уақытта дәл осы стратегияны пайдаланып жатқандардың бірі Юсуф Даврон. Ол Катиба Таухид валь Джихад террорлық ұйымының идеологиялық көсемі Содик Самаркандидің сенімді нөкері. Әлеуметтік желі арқылы этникалық өзбек, тәжік ұлты тығыз шоғырланған аймақтың халқын Стамбулдағы заңсыз діни орталықтарына шақыруда. Ескертеміз, жалған құжат дайындап, баласын күдікті топқа тапсырғандар жауапқа тартылады. Юсуф Давран деген есіммен танымал болған кісі Түркиядан тұрып Садық Самарқанди деген кісімен бірлесіп бір студияда уағыз шығарып жатқан жерлері бар. Бұлар сол құжыра ұйымдастырады. Құжыра деген сөз не ол? Ол яғни пәтерді жалдап, немесе бір зданияны жалдап, сол жерде жатқызып оқыту. Мемлекеттік болмағандықтан не оқытылып жатқанда бір Құдай біледі. Заңсыз болғаннан кейін барлық нәрсесі ол жерде күмән болады. Сол кішкентай кезінде оларға не сіңірілген болса, олар келешекте осы жерге соны айтады. Миына не құйылған болса, соны айтады. Сыртқа шыққаннан кейін біздің қазақ дәстүрін, Орта Азияның дәстүрін көрмей өскеннен кейін, бөтен дәстүрмен өскеннен кейін, келгеннен кейін, әрине кез келген адамның іс-әрекеті, қимылы оған бөтен болып, жат болып көріне береді. Араб тілін үйренгісі келген адам ең алдымен курстың заңды мәртебесін, оқытушының білімін, оқыту бағдарламасын және оның діни бағытқа байланысын тексеріп алғаны жөн. Анығы белгісіз орталарға бару діни түсінігі қалыптаспаған жастар үшін қауіпті. Сенімді, ресми, дәстүрлі мекемелерден білім алу ең қауіпсіз жол. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты 9 медресе колледж бар. Мемлекет тарапынан бекітілген, және де рұқсаты бар, лицензиясы бар, бітіргеннен кейін барып, жаңағы базада тіркелген, дипломы мемлекет тарапынан кез келген оқу орнында немесе жұмыс орнында ол жарамды болған. 80-85% діни білім беріледі. Қалған 15-20% бұл зайырлы білім беріледі. Бұларды бітіргеннен кейін не істейді?
жасөспірім ары қарай білімді жетілдіремін десе, мысалы медреседен кейін тағы да жоғары білім аламын дейтін болса, біз Нұр Мубарак университетін ұсынамыз. Нұр Мубарак Египет мәдениет ислам институты бұл 2001 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан біздің діни басқарма қарасты оқу орны. Білімсіздер білімдіге жау, олардың көздегені дау, ал сауаттының санасы сау. Интернет мүмкіндіктері иіріміне жұтып тұрған дәуірде діннен сауат ашып, алмағайып қатерден абай болғанымыз абзал. Бұл бүгінгі таңдағы қауіпсіздіктің ең басты шарты.